Ал түстен кейін Нұрсұлтан Назарбаев пен Хасан Рухани екі ел кәсіпкерлерінің қатысуымен өткен бизнес-форумға қатысты. Президенттер құны 500 миллион долларды құрайтын 12 құжатқа қол қойды. Форумға әріптесім Талғат Уәли де барған болатын. Қазір ол бізбен байланыста. Талғат, екі жақтық байланыста қандай салаларды қамтиды? Рахмет, студия. Бүгінгі Елордада өтіп жатқан бизнес-форумға 250-ге жуық делегат, оның ішінде Қазақстандық 100 және тағы 100 ирандық компанияның өкілдері қатысты. Атап айтқанда, Қазақстан мен Иран тарабы гидрометаллургиялық зауыт салу, мыс кен орындарын ашуды қарастыру жөніндегі ынтымақтастық туралы, Гүлістан провинциясында астық терминалын салу туралы және де өзге де меморандумдарға қол қойды. Иран является... Бүгін біз нәтижелі келіссөздер өткізді. Онда экономика, саясат, діни қауіпсіздік сынды маңызды мәселелер айтылды. Алдағы уақытта Иран біздің сенімді экономикалық серіктесіміз болады деп үміттенеміз. Сондай-ақ бизнес-форумда Қазақстан тарапы Иран делегациясын елде жүргізіліп жатқан индустрияландыру бағдарламасымен таныстырды және ирандық бизнес өкілдерін оны іске асыруға белсене қатысуға шақырды. Сонымен бірге Қазақстан тарапы оларға толықтай инвестициялық қолдау жасауға және жан-жақты серпіліс көрсетуге әзір екендігін атап өтті. Біз Қазақстанда 9 жыл бойы жол салумен айналысып жүрміз. Осы уақытқа дейін бірнеше мемлекет аралық маңызы бар күре жолдарды салдық. Алдағы уақытта да бірігіп жұмыс жасаймыз деген үміттеміз. Сондай-ақ Иран Республикасының президенті Хасан Рухани алдағы уақытта Қазақстанмен тауар айналымын 5 есеге дейін арттыруға ниетті екендігін жеткізді. Студия менде бар ақпарат осы, сөз кезегі өздеріңізде. Рахмет, Талғат.